Сәлеметсіздер ме? Біз бүгін қазақ тілі сабақтарына арналған қызықты тапсырмалармен танысатын боламыз. Бұл тапсырмалар тек қазақ тіліне арналмаған, себебі тапсырманың мазмұнын өзгерте отырып, кез келген пәнге қолдана беруге болады. Кез келген мұғалім оқушының жүрегіне жол табу үшін жаңалықтар ашуға дайын болу керек. Жүрекпен жеткен білім ғана өз нәтижесін көрсете алатыны бізге мәлім. Сондықтан бірінші тапсырмамен таныс болайық. Бұл тапсырма ассоциациялар тізбегі деп аталады. Өздеріңіз көріп тұрған мысалдар. Мысалға ағаш, екі сұрақ белгісі және киімді көріп тұрмыз. Яғни осы киімге жетуге дейін қандай сөздер арқылы, қандай заттар арқылы бір-бірімен байланыстыруға болады. Мысалға ағаштан қағаз жасайды, қағаздан ақша жасайды, ал ақшаға киім алады, яғни көйлек. Осылай бір-бірімен байланыстыра отырып ассоциацияларын табады. Ол біздің бірінші тапсырмамыз. Екінші тапсырма артық сөзді алып таста. Бұл жерде оқушы бірден түсінбеуі мүмкін. Мысалға алма, күн, ара. Үшеуі үш түрлі дүние. Қалай бір-бірімен байланысады? Бұл қазақ тіл пәні болғандықтан әріптеріне, оның байланысына, буынына, бәріне мән беру керек. Мысалға бірінші қатарда алма, күн, ара. Яғни ол бізде әріптеріне байланысты болып тұр. Алма мен ара. А әрпінен басталса, күн К әрпінен, яғни күн сөзі артық. Келесі аукцион ойыны. Бұл жерде мұғалім есімшені аукционға қояды. Әр оқушы бір-бірден анықтамасын, сұрақтарын, жұрнақтарын айтады. Ең нақты жауап берген бала есімше деп жазылған кеспені өзіне алады. Бірінші оқушы ған-ген, қан-кен жұрнақтар арқылы жасалады деді. Ал екінші оқушы ғалы-келі, қалы-келіс жұрнақтар арқылы жасалады десе, үшінші оқушы етістіктің ерекше формасы, түбір етістікке жұрнақтар жалғанып, сын есімнің қасиеттерін атқарады деп айтады. Яғни үшінші оқушы толық әрі нақты жауап беруіне байланысты есімше деп жазылған кеспені алады. Бұл жерде өзіңіз кез келген дүниені қолдана беруге болады. Мысалға жұлдызша немесе конфет таратып беру. Ол сіздің фантазияңызға байланысты. Біздің келесі оқушылардың қызығушылығын өзіне аударатын тапсырмамыз зат есімнің төлқұжат деп аталады. Жалпы бұл тапсырманың атауы төлқұжат деп аталады. Яғни тапсырманың түріне қарай атауын өзгерте бересіздер. Біздің жағдайымызда зат есімнің төлқұжаты. Яғни аты, зат есім, тұрғылықты жері, морфология сөз табы. Нені білдіреді? Заттың атын, құрамы, дара және туынды, тұлғасы, негізгі, туынды, мағынасы, деректі, дерексіз, сөйлемдегі қызметі, бастауыш, толықтауыш деген секілді. Осылай зат есімге анықтама бере отырып, оның төлқұжатын құрастырамыз. Дәл осылай тек қана зат есім емес, қарапайым ғана алма десек, алма, зат, түсі, қызыл, сары деген секілді өздеріңіздің фантазияларыңызды қолдана отырып, оқушыларға тапсырманы құрастыра берсеңіздер болады. Осымен біздің бүгінгі тапсырмаларымыздың жиынтығы аяқталды. Алдағы уақытта тағы да тапсырмалар болады. Сондықтан лайк басып, менің каналыма жазылуды ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар.